Жақында ғана Нұр Отан партиясы жанынан құрылған қоғамдық кеңес мүшелері сөзбен айтылғанда іспен дәлелдеуге кірісті. Павлодар ауданына арнайы ат басын бұрып, ауыл ел бесігі бағдарламасының даму қарқынымен танысты. Нұр Отандықтар мен кеңес мүшелері Черноярка орта білім беру мектебінде жүргізіліп жатқан құрылыс сапасына зер салды. Білім ошағын күрделі жөндеуден өткізуге бюджеттен 33 миллион теңге бөлінген болатын. Мы о том, что уже как бы все уходят от деревянных пол. И вот даже вот по этому классу видно, сколько пространства можно было, если бы просто сделать стяжку, да, и все. И все-таки деревянный пол. 280 оқушы білім алатын бұл мектепке ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Мектеп іске қосылғалы бері едені мен есіктері алғаш рет ауыстырылып отыр. Сонымен қатар мәжіліс залы мен спорт залы да бұған дейін сылақ көрмеген. Ал Новочернояркада мектептен бөлек мәдениет үйінде құрылыс қарқын алды. Ауыл тұрғындарына жаңа заманауи мәдениет ошағы пайдалануға берілетіндігін Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек те айтқан болатын. 1300 тұрғыны бар тірек ауылға барын қолайлы жағдай жасалып жатқандығын көруге болады. Сегодня мы уже в составе. Бүгін біз қоғамдық кеңес мүшелерімен бірге келіп жасалып жатқан жұмыстарға көз жеткізіп отырмыз. Айтылған уәделердің барлығы іс жүзінде дәлелденіп келеді. Жергілікті клубта жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Біз мұны әлі де бақылауда ұстаймыз. Мына потолка ремонт получается полностью капитальный ремонт актового зала. Мы не приехали критиковать. Біз сынау үшін келген жоқпыз. Біздің міндетіміз бақылау жүргізу. Сапалы екендігіне көз жеткізгіміз келеді. Біздің көңіліміз толы. Отыр. Тапсырыс берушіге алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта осындай келелі кездесулер мен іс сапарлар жиі ұйымдастырылып тұрады, дейді кеңес мүшелері. Қуандықтан Абас, Гүлмира Бақтиярова, Әмір Ерланұлы, Ертіс Ақпарат, Павлодар ауданынан.